Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Армысыздар. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысына президент Нұрсұлтан Назарбаев жасаған жұмыс сапарынан кейін шу шықты. Қаламызда жас отбасы болашақтың негізі тақырыбында форум өтті. Шара соңында мерейлі отбасы ұлттық байқауының қалалық кезеңге қатысушыларды салтанатты түрде марапаттады. Отбасы күніне орай қаламызда спорттық жарыс ұйымдастырылды. Облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен қолға алынған сайысқа 6 отбасы атсалысты. Қарағанды облысына президент Нұрсұлтан Назарбаев жасаған жұмыс сапарынан кейін шу шықты. Ғаламтор желісінде елбасы кеткеннен кейін коммуналдық қызметкерлердің қымбат гүлдерді қоқысқа тастап жатқандығы видео пайда болды. Вот они, бюджетные деньги. Нұрсұлтан Назарбаевтың Теміртау қаласына келетінін естіген шенеуніктер 20 жылдан астам қаңыраған күйдегі саябақты адам танымастай өзгертіп тастаған. Тіпті президенттің жұмыс сапарының құрметіне бір талы 450 теңге тұратын 300 шырай гүл жеткізілген. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаевтың кеткені сол еді, қымбат гүлдер қоқысқа тасталды. Теміртаулық шенеуніктер гүлдердің 42-тің 5-і күні Қарағандының саябақтар басқармасынан солған күйінде келгенін айтады. Оның үстіне сол күні ауа райы да суытқан сөздерінше. Ал шырай гүлдің мұндай түрі суыққа шыдамайдымыз. Сондықтан қурап қалған гүлдерді елбасы кеткеннен кейін ауыстыруға мәжбүр болған көрінеді. Жетісі күні бакта бұл қойылған, бірақ та кейбір гүлдер өз жаңағы сентябрьдің басына дейін, ой, сентябрь болғаннан кейін кішкене енді түрлері бұзылған. Шыны керек соған, енді барктың өздерінің шешімдерімен ол гүлдер ауыстырылатын болған. Аймағымызда егін жинау науқаны жүргізіліп жатыр. Биыл өңірде 900 мың тонна астық жиналу тиіс. Астық жинауын маусымының барысын ауылшаруашылық басқармасының басшысы Сағынған Апақашев облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында баяндап берді. Ағымдағы жылы дәнді дақылдар егілген егістік алқабы 826 мың гектар жерді құрайды. Шамамен гектарына 11 центнерден 900 тоннадан астам астық түсет деп жоспарлануда. Атап айтқанда 663 тонна бидай, 230 тонна картоп, 56 тонна көкөніс жиналуға жет. Бұл біздің өңір үшін жоғары көрсеткіш дейді сала басшылары. Для проведения уборки урожая будет задействовано... Астық жинау кезінде егін оратын 2234 комбайн жұмылдырылған, оның 90-ы биыл қосылады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты егін әлі толық жиналған жоқ, сондықтан барынша астықты ысырапсыз жинауға тырысып жатырмыз. Егін жинау маусымында шаруаларға 15 мың тонна дизель отыны литрі 169 теңгеден берілді. Сондай ақ келесі жылға дейін қоймада белгілі мөлшерде астық сақталу тиіс. Оған 500-де астық қоймасы мен лицензиясы бар 2 нан өнімдерін өндіретін мекеме дайындалған. Серік Жаманқұлұлы, сіз өте қатан түрде кірісіп, маған ауыл шаруашылығындағы толық картаны әкеліп көрсетініші. Мен бұл жайында өткен жылы айтып едім, әлі нәтиже жоқ. Егін жинау маусымы салауатшылардың үнемі қадағалауында. 42 айы жылы болады деп күтілуде. Енді ауа райын тиімді пайдаланып, астықты күзгі жауын шашынға қалдырмай жинап алу шаруалардың құзырында. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда жас отбасы болашақтың негізі атты форум өтті. Шара қатысушылары медиаторлар мен психологтарға өздерінің толғандыратын сұрақтарын қоюға мүмкіндік алды. Форум соңында мерейлі отбасы ұлттық байқауының қалалық кезеңге қатысушыларды салтанатты түрде марапаттады. Берік пен Мақпал отасқандарына 3 жыл болды. Үйдің отағасы мектепте сабақ береді. Ал оның жары бала тәрбиесімен әзірге үйде отырған көрінеді. Жас отбасы келіспеушіліктер болатын жасырмады. Десе де көп ұзамай татуласып, түсініспеушілікпен шешетіндерін жеткізді. Шаңырақ иесі форум туралы жұмыстан естіп, қатысуға ниет білдірген. Жас отбасы ретінде қиыншылықтар болады. Әліге дейін бар енді. Бірақ екеуміз күліп жеңеміз жолдасында. Түсінікпен. Психолог маман ұнады, бізге өте бір
Вот басымызға еттен болашаққа бір пайдасы бар, кеңестер айтып жатыр. Біздің бір-бірімізге деген жақындасып, солай көптен бері мынандай біз жерлерде болған жоқпыз бірге. Жақсы әсер. Айта кету керек, жас отбасылар форумы 4-ші жыл қатарынан өткізілуде. Биылғы жылы оған 23 отбасы қатысты. Іс-шараны Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы мен Нұр Отан партиясы бірігіп ұйымдастырған. Форумға тұрмыстық келіспеушіліктерді ұрыссыз, дұрыс шешу жолдарын көрсететін білікті мамандар шақыртылған. Барлық қатысушылар алғыс хаттармен марапатталды. Өз еркімен отбасылар келіп отыр. Тағы да бір қуантарлық жағдай бұл. Шыны керек, бүгінгі форум жалпы екі бөлімнен тұрды. Біріншісі психологтар мен медиаторлар жұмысы, екінші бөлімінде тұрғын үй жинақ банкінің өкілдерін шақырған болатынбыз. Елбасының бастауымен 7-20-25 бағдарламасын түсіндіру мақсатында. Форум соңында мерейлі отбасы ұлттық байқауының қалалық кезеңіне қатысқандар марапатталды. Бақтыгереевтер жанұясы ең үздік деп танылды. Ерлі зайыптылар бұл жеңіс олар үшін тосын сый болғанын және еш күтпегендерін жасырмады. Шаңырақ иесі белгілі дирижер, ал жұбайы меруеш әнші. Ерлан Бақтыгереевтің айтуынша басты байлығы балалары. Көп балалы әке әр шаңырақты сәбидің үні естілгенін қалайды. Ең басты мәселе қазіргі кезде Қазақстанда көп балалы болдан бәрі қорқады, қашады, дұрыс емес дейді. Бірақ былай қарасаңыз, әр баланың өз несібесі бар. Қазақ айтқан ғой, әр баланың дүниеге бір адам дүниеге келгенде, бір қоз дүниеге келгенде шөптің басы айыр шығады дейді қазақ. Көрдіңіз бе, бұл әр баланың өзінің несібесі бар, әр баланың өзінің бір өмірді беретін бақыты бар. Естеріңізге сала кетсек, мерейлі отбасы жалпыұлттық байқау бірнеше жыл қатарынан өткізіліп келеді. Шара адамгершілік құндылықтарды қайта жаңғыртуға, отбасы мәртебесін көтеруге бағытталған. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда республикалық ата-аналар конференциясы бастау алды. Алғашқы жиналыс нөмірі 102-ші мектеп гимназиясында өтті. Конференцияға қатысушылар 1-ші сыныптың ата-аналары болды. Балаңызға үлгі болыңыз. Дәл осындай атаумен республикалық конференция ұйымдастырылды. Қалалық білім беру бөлімінің мамандары мұғалімдер мен ата-аналар арасындағы байланыс пен туындаған мәселелерді шешу бойынша жұмыстар жүргізуге ниетті. Сондай-ақ баланың мектепке бейімделуіне атсалысып, оның өзіне сенімді болып өсу үшін дұрыс тәрбие беру жайы айтылды. Осы ата-аналардың 80% деп айтса да болады, мектептегі жас ата-аналар, сондықтан да біз ол кісілерге бағыт-бағдар беріп, психологиялық көмек беріп, қазіргі балаларды тәрбиелеуде, яғни осы әлеуметтік желілердің қандай әсері болатын, жағыны осы дұрыс өзі мәңгілік ел ұрпағын тәрбиелеуде қандай бағыт-бағдар беруіміз керек, соны көрсеткіміз келеді. Бүгінгі негізгі жиналыстың негізгі мақсаты осы. 8-ші 42 күні еліміздің барлық мектептерінде бірыңғай ата-аналар жиыны ұйымдастырылды. Республикалық конференцияда баланың ақпаратты қауіпсіздігін қамтамасыз ету, отбасылық құндылықтарды нығайту сынды өзекті тақырыптар талқыланды. Алғаш конференцияға қатысушылар 1-ші сынып оқушыларының ата-аналары болды. Ақпараттар ағымы көп заманда, қазіргі заманда бала сол ақпараттардан шатаспай дұрысын, жақсы мен жаманды айыра білу мақсатында сол бағытта жұмыс жасалғандықтан мектеп мұғалімдері тарапынан да бізден соған басым назар аударып жатырмыз. Баланы теріс жолға түсіп кетпеуін қадағалау мақсатында осындай игі шаралар көп болғаны нұр үстіне нұр болады. Бұл жиынның оқу жылымен қатар өткізілуінің өзіндік мәні бар, өйткені ата-ана мен мұғалімнің немесе мектеп табалдырығын алғаш аттаған баланың бар мәселесі осы кезде туындайды. Сондықтан мамандар психологиялық кеңес беру тұрғысынан да маңызы зор екенін айтады. Еліміздің барлық мектептерінде өтетін конференция қазан айына дейін жалғаспақ. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәстүрлі білімгерлер арасындағы зияткерлік ойынында 1-ші курс студенттері бір-бірімен танысты. Қарағанды мемлекеттік университетінде жолашар 2018 зияткерлік ойын ұйымдастырылды. Студенттер сайысында ең үздік ойыншылар марапатталды.
Ойын барысында жалпы 25 тапсырма берілген. Оны орындау кезінде жастар медицина университетінің құрылымымен бас корпустан бастап, оқу ғимараттарымен, кітапханалармен танысты. Сайыста бірінші курс студенттерінің әртүрлі қырлары танылды. Жыл сайын осында өткізіп тұрса, жақсы болады. Біз студенттерді осы таныстыруға корпустармен, общежитиялармен, кабинеттермен, және осы бір-бірімізбен жақынырақ танысуға, осы басқа командалармен де араласып, бір-бірімізге көмектестік. Медицина университетіндегі бірінші курс студенттері арасындағы сайыс жастардың бір-бірімен жақсы танысуына зор мүмкіндік туғызды. Жолашар квест ойыны аталмыш оқу орнында дәстүрге айналған. Ойын кезіндегі тапсырмалар жаңадан келген білімгерлердің ойлау қабілетін дамытып қана қоймай, топпен бірге жұмыс істеуге де ықпал жасайды. Біздің жас студенттеріміздің университет қабырғасындағы алғашқы жеңістері болып отыр. Сондықтан олардың өмірінде, яғни ойларында ол мәңгіге қалмақ. Бұл олардың, менің ойымша, бұл алғашқы жеңістері емес. Олар осы жылдар көлемінде көптеген жеңістерге қол жетеді, ал бұл олардың осы университет қабырғасының алғашқы жеңісі болғандықтан мәңгілік естерінде қалады деп ойлаймын. Бұл ойынға әр топтан 6 адамнан 30-ға тарта команда қатысты. Сайысқа жоғары курстың белсенді студенттері қазылық жасады. Сондай-ақ университет фондағы үздік селфи және команданың сыртқы келбеті аталымдары бойынша екі команда дипломдармен марапатталды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Отбасы күніне орай қаламызда спорттық жарыс ұйымдастырылды. Облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен қолға алынған сайысқа 6 отбасы атсалысты. Жобаның мақсаты көпшілік арасында салауатты өмір салтын насихаттау арқылы жастарды қоғамдық жұмыстарға араластыру. Тапқырлық пен ептілікті талап еткен бұл жарыс қаламызда махаббат пен адалдық аллеясында өткізілді. Бұл гүлзар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бірінші маусым күні ашылған болатын. Отбасылық демалысы көңілді әрі пайдалы етіп өткізген қатысушылар дода барысын одан әрі қыздыра түсті. Бұл күн атаулы күндердің тізіміне президенттің жарлығымен 2013 жылы енген еді. Жыл сайын 42-нің 2-ші жексенбісінде тойланады. Мерекеге орай осындай шаралардың өтуі отбасылық институт негізін қалыптастырып, берекет етсет дейді рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру жобалық кеңсесінің әкімшісі. Жобаның мақсаты, мен ойлаймын, осы жалпы отбасылық институты бізде нығая беру керек, дами беру керек. Отбасы өйткені біздің мемлекетіміздің тірегі. Кәсіпорын мен мекемелерге ұсынылған байқауға қарағандылық тұрғындар қатысуға ниет білдірген. Тартысты әрі қызықты өткен жарыста барлығы жақсы көрсеткіш көрсетті. Ең қызығы Төленбековтер отбасы саябақта демалып жүріп, жарыс болатынын біліп, сол мезетте қатысқан көрінеді. Осылайша отбасы мерекесін саябақта серуендеумен бастаған олар сәттілік серік боп, бәсекеге түсіп, жеңіс тұғырынан бірақ көрінді. Вот вам теперь диплом победителя, и вам вот такой вот. Өте қызықты өтті, балаларға да барлық қатысушыларға ұнады. Қарсыластар қалай екен? Қарсыластар, олар да мықты екен, балалар да өте жақсы жүгіреді. Отбасы күнін атап өтудегі мақсат отбасылық құндылықтарды нығайтып, келер ұрпаққа терең тәлім тәрбие беру. Жарысқа қатысып, уақытты тиімді өткізе білген қатысушыларға ерекше көңіл бөлінді. Ал жеңімпаздарға дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Шолпан Амантай, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Салауатты отбасы, салауатты ұлт. Осындай атаумен Пришахтинский елді мекенінде денсаулық күніне арналған фестиваль өтті. Денсаулық акциясы таңғы жаттығумен басталды. Шараға салауатты өмір салтын ұстанған жастар мен тұрғындар қатысты. Денсаулық зор байлық. Осындай ұстанымен Пришахтинский елді мекенінің тұрғындары алаңға жиналды. Бұл фестивальде спортсүйер қауым шараны ұйымдастырушылармен бірге жаттығу жасады. Сахнада жергілікті өнерпаздар ән шырқап, өз өнерлерін ортаға салып, көпшіліктің көңілін серпілтті. Бұл жобаның мақсаты – активтілік, белсенділікті нығайту.
дерттің 2% жұқпалы аурудан тараса, қалған 70% салауатты өмір салтын ұстанбағаннан, дейді Октябрь ауданының денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сабыржан Қырғызалин. Шараның өткізу мақсаты неғұрлым халықты осындай белсенділікке тарту. Әр адамның денсаулығы өз қолында, сондықтан күнделікті өзімізден бастауымыз қажет. Күнделікті жүру, жүгіру, жаңағы физикалық упражнениелер жасау, сондай күнделікті жасап болса, денсаулығымыз нығаяды деген ойдамыз. Спортты жанға серік еткен қарағандылық әйгерімде бұл шарадан қалыс қалмады. Жастайынан жұдырықтасу, яғни бокс спорт түрімен айналысқан. Акцияны қолдау мақсатында кішкентай бөбегімен алаңға келген. Оның айтуынша, баланы жастайынан спортқа деген қызығушылығын арттырып, оған бейімдеу керек, дейді. Балаларға кішкентай кезінен осылай денсаулық сақтауды, зарядка жасауды бәрін үйретеміз кішкентай кезінен. Өзім кезінде боксқа қатысқам, енді ұлымды боксқа қатысқаным қалаймын. Статистикалық мәлімет бойынша шамамен 3 миллионнан астам адам дене қозғалысы болмағандықтан ажал құшады екен. Сондай-ақ спортпен айналыспайтындардың арасында түрлі аурулар жиі кездеседі. Шолпан Амантай, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.